Назар аударыңыз. Бұл отбасылық шиеленістер арнасының авторлық әңгімесі. Оқиға көркем шығарма ретінде жазылған. Кейіпкерлер мен оқиғалар ойдан құрастырылған. Бейнені немесе мәтінді авторның рұқсатынсыз толықтай көшіруге, қайта жүктеуге және өз атыңыздан жарияламауыңызды сұраймын. Авторлық еңбекті құрметтегеніңіз үшін рахмет. Тағы да болмай шықты. Дәрігердің жай ғана айтқан осы үш сөзі Айсұлудың құлағында ұзақ жаңғырып тұрды. Қолындағы қағазға қарап тұрғанмен, ондағы бірде-бір әріпті көріп тұрған жоқ. Көз алдындағы дүниенің бәрі бұлдырап кеткендей. Жанында отырған күйеуі Еркін үнсіз ғана иығына қолын қойды. Үмітіңді үзбе, деді ақырын. Айсұлу жымиғысы келді. Бірақ жымиюға да шамасы жетпеді. 20 жасында тұрмыс құрғанына бүгін 9 жыл болыпты. 9 жыл. 9 жыл бойы әр айдың соңында бір үміт оянып, артынша сол үміттің күлге айналуына үйреніп кеткендей еді. Үйге келгенде ауладағы алма ағашының астында отырған енесі оларды күтіп отырған. Не деді? Деді ол бірден. Еркін үнсіз қалды. Айсұлу төмен қарады. Сол үнсіздік бәрін айтып тұр еді. Енесі ауыр күрсінді. Мен немере сүйем деп армандап едім. Бұл сөзді Айсұлу 1000 рет естіген. Бірақ әр естіген сайын жаңа жара ашылғандай болатын. Келесі күні көрші Күләш келді. Әй, сендер әлі дәрігер жағалап жүрсіңдер ме? Иә. Мен білетін бір емші бар. Соған барып көріңдер. Айсұлу жымиып басын изеді. Ол енді ешкімге қарсы жауап қайтармайтын. Себебі бәрінің жауабы дайын. Емшіге бар, тәуіпке бар, қасиетті жерге түне, дәрі іш, дуа оқыт, басқа дәрігерге көрін. Осының бәрін олар әлде қашан жасап қойған. Уақыт өте берді. 1 жыл өтті. Тағы 1 жыл өтті. Ауылдағы балалардың бәрі өсіп қалды. Кеше ғана тәй-тәй басқан балалар мектепке барды. Ал Айсұлудың үйінде әлі күнге дейін бос бесік қана тұрды. Ол бесікті ешкім қозғамайтын. Айсұлу кейде шаңын сүртіп отырып, ұзақ жылайтын. Бір күні Еркін оны көріп қалды. Неге өзіңді қинайсың? Білмеймін. Бұлай болмайды. Қалай болады? Біз әлі жаспыз. 30-ға келдік. Онда ше? Кейде Алла маған ана болуды жазбаған шығар деп қорқамын. Еркін әйелінің қолынан ұстады. Ондай сөз айтпа. Күздің бір күні аудандық ауруханаға тағы барды. Жас дәрігер барлық қағаздарды қарап шықты. Ұзақ үнсіз отырды. Сосын, екеуіңіздің де анализдеріңіз жаман емес. Онда неге? Дәрігер иығын көтерді. Кейде медицинада бәріне жауап бере алмайды. Осы жауап Айсұлуды бұрынғыдан бетер қашытты. Аурудың аты болса, емі табылар еді. Ал аты жоқ дертпен қалай күресесің? Кешке үйге қайтып келе жатқанда жаңбыр құйып кетті. Автобус аялдамасының қасында кішкентай қыз жаңбыр астында тұр екен. Шамамен 5-6 жаста. Үстіндегі жұқа күртешесі су болып кеткен. Айсұлу қасына барды. Қызым, атанаң қайда? Қыз үндемеді. Тек жерге қарады. Бірнеше минуттан кейін тәрбиеші жүгіріп келді. Кешіріңіздер, бұл біздің балалар үйінің қызы. Балаларды серуенге шығарып едік. Айсұлудың жүрегі шым ете қалды. Балалар үйінен бе? Иә. Қыз үндеместен тәрбиешінің қолынан ұстап кете барды. Бірақ кетерінде бір рет артына бұрылып қарады. Сол жанар. Айсұлу өмірінде ондай көзқарасты көрмеген. Қорқыныш, үміт, жалғыздық. Бәрі бір көзқарасқа сыйып кеткендей еді. Сол түні Айсұлу көз іле алмады. Әлгі қыздың жанары қайта-қайта есіне түсе берді. Таңертең шай үстінде күтпеген жерден. Еркін? Иә. Кеше көрген қыз есінде ме? Иә. Біз балалар үйіне барып көрсек қайтеді? Еркін үнсіз қалды. Шындағы шайына ұзақ қарап отырды. Нені көрмекшіміз? Балаларды. Айсұлу. Жоқ, мен ештеңе талап етіп тұрған жоқпын. Тек барып көрсек. Еркін ауыр дем алды. Жарайды. 2 күннен кейін олар аудандық балалар үйінің алдында тұрды. Ескі ғимарат. Аулада ойнап жүрген 10 шақты бала. Бірі доп қуып жүр, бірі әткеншекте отыр. Бірі жай ғана өзгелерге қарап тұр. Балалардың күлкісі естілгенмен бұл жерде бір түрлі мұң сезілетін. Директор оларды қарсы алды. Балаларды көргіңіз келе ме? Иә. Олар бөлмелерді аралай бастады. Бір бөлмеде сурет салып отырған қыздар, екінші бөлмеде сабақ оқып отырған ұлдар, үшінші бөлмеде ең кішкентай балалар. Кенет бұрышта жалғыз отырған кішкентай қыз көзге түсті.
Дәл сол. Жаңбыр астында тұрған қыз. Ол тағы да үнсіз отыр екен. Қолында сынған қуыршақ. Айсұлу ақырын қасына жақындады. Сәлем қызым. Қыз басын көтерді. Бір сәтке ғана көздері түйісті. Сосын күтпеген жерден қыз өте жай дауыспен: "Сіз мені алып кетесіз бе?" Айсұлудың жүрегі тоқтап қалғандай болды. Еркін де үнсіз қатып қалды. Бұл сұраққа жауап беру оңай емес еді. Өйткені бір ауыз "иә" олардың бүкіл өмірін мәңгілікке өзгертетінін екеуі де жақсы түсінді. Балалар үйіндегі кішкентай қыздың "Сіз мені алып кетесіз бе?" деген сөзі Айсұлудың құлағынан кетпеді. Қыздың жанарында үміттен гөрі қорқыныш басым еді. Сірә, ол бұл сұрақты бұрында талай адамға қойған шығар, бірақ ешкім алып кетпеген сияқты. Айсұлудың көзіне жас келді. "Атың кім, айналайын?" "Аружан." "Жасың нешеде?" "6-да." "Осында қашаннан бері тұрасың?" Қыз үнсіз қалды. Балалар үйінің директоры сөзге араласты. 3 жыл болды. Анасы ауыр дерттен қайтыс болған, әкесі белгісіз. Алғашында нағашылар алып кеткен, кейін өздері бас тартып бізге тапсырды. Айсұлудың жүрегі шым етті. "Демек, 3 жылдан бері ешкім іздеп келмеді ме?" "Өкінішке қарай жоқ." Қайтар жолда көліктің ішінде үнсіздік орнады. Еркін рөлге қарап келеді. Айсұлу терезеден сатқа үнсіз қарап отыр. Жаңбыр тамшылары әйнекке соғылып жатты. Бір кезде Еркін тыныштықты бұзды. "Сенің ойың өзгермейді ғой?" "Жоқ. Бұл үлкен жауапкершілік." "Білемін. Өз баламыздай көре аламыз ба?" Айсұлу күйеуіне бұрылып қарады. "Егер көре алмасақ, барудың өзі қатерік болар еді." Еркін ештеңе демеді. Келесі аптада құжат жинау басталды. Бір анықтама, тағы бір анықтама. Ауыл әкімдігі, аурухана, полиция, қамқоршылық бөлімі. Күн сайын жаңа қағаз. Бір күні қызметкер әйел: "Неге бала асырап алғыларыңыз келеді?" деп сұрады. Айсұлу сәл ойланып қалды. "Себебі бір баланың ана деп айтуын өмір бойы армандадым." Қызметкер үнсіз отырып қалды. Сосын құжатқа қол қойып: "Осындай жауапты көптен естімеппін" деді. Бәрі қуана қойған жоқ. Енесі бұл хабарды естігенде қабағы бірден түйілді. "Жетімнің қанын үйге әкелесіңдер ме?" "Апа, ертең өскенде өз тегін іздейді." "Ол да бала ғой. Өз балаң болса баста." Айсұлу үндемеді. Өйткені мұндай сөзді алғаш естіп тұрған жоқ. Кешке Еркін анасының бөлмесіне кірді. "Анашым, біз шешім қабылдадық." "Мен қарсы болсам ше? Бұл біздің өміріміз." Енесі ұзақ үнсіз отырды. "Онда өздерің біліңдер." Бір айдан кейін барлық құжат дайын болды. Балалар үйіне қайта барды. Аружан оларды алыстан көріп жүгіріп келді. Бірақ жарты жолда тоқтап қалды. Сірә, тағы да кетіп қалады деп қорықты. Айсұлу еңкейіп: "Аружан?" "Иә, үйге қайтайық па?" Қыздың көзі үлкейіп кетті. "Қай үйге?" "Біздің үйге." Аружан сенбей қарап тұрды. "Шынымен бе?" "Иә, қызым." Келесі сәтте қыз жүгіріп келіп Айсұлуды құшақтап алды. Ол ештеңе демеді, тек үнсіз жылады. Айсұлу да жылады. Балалар үйіндегі тәрбиешілердің өзі көз жасын тыя алмады. Ауылға келген күні бүкіл көше терезеден қарап тұрды. "Міне, жетімді алып келіпті. Өз баласы болмай, енді соны бағып жүр. Қанында не барын кім білсін?" Мұндай сөздер Айсұлудың құлағына анық жетіп тұрды. Бірақ ол Аружанның қолын бұрынғыдан бетер қыса түсті. "Ештеңеге мән берме, қызым." Аружан жай ғана басын изеді. Алғашқы түн, жаңа үй, жаңа бөлме, жаңа төсек. Түн ортасында Айсұлу бір дыбыстан оянып кетті. Ас үй жақтан әлсіз сыбыр естіледі. Ол ақырын барып қараса, Аружан бұрышқа тығылып отырып, бір тілім нанды көйлегінің қалтасына салып жатыр екен. "Қызым." Аружан селк етіп шошып кетті. "Мен, кешіріңіз. Не істеп жатырсың?" Қыз басын төмен түсірді. "Ертең аш қалсам деп." Айсұлуның жүрегі езіліп кетті. Ол қызды құшағына басты. "Енді сен ешқашан аш қалмайсың. Ешқашан." Аружан алғаш рет "Анашым" деп сыбырлады. Бұл сөзді естіген Айсұлуның көзінен жас парлап кетті. Ол 9 жыл бойы күткен бір ауыз сөз дәл осы сәтте айтылды.
Бірнеше ай өте шықты. Аружан бұрынғыдай тұйық емес. Мектепке барып жүр. Үйдің ішіне күлкі кіргендей болды. Еркін де қызға қатты бауыр басып кетті. Бір күні кешке үшеуі шай ішіп отырған. Сол кезде үйдің телефоны шыр етті. Еркін тұтқаны көтерді. Алло. Арғы жақтағы сөздерді тыңдап болған соң өңі өзгеріп кетті. Қалай? Қай жерде? Телефонды қойған соң Айсұлуға қарады. Балалар үйінен хабарласты. Не болыпты? Аружанның туған інісі бар екен. Не дейсің? Ол кеше ғана сол балалар үйіне әкелініпті. Айсұлу үнсіз қалды. Ал көрші бөлмеде ештеңеден хабарсыз Аружан жаңа қуыршағына көйлек кигізіп отыр еді. Түн ортасы ауып кеткен. Үйдің іші жым-жырт. Бірақ Айсұлуның көзіне ұйқы кірмеді. Еркін де үнсіз төбеге қарап жатыр. Кешке телефон қоңырауы екеуінің де ойын сан-саққа жүгірткен еді. Аружанның туған інісі табылды. Осы бір сөйлем қайта-қайта ойларына орала берді. Бір кезде Еркін ауыр күрсінді. Не істейміз? Айсұлу көзін жұмып жатып. Білмеймін. Егер баланы басқа отбасы алып кетсе ше? Онда Аружан өмір бойы өзін кінәлі сезінеді. Ал екеуін бірдей алсақ, жауапкершілік екі есе артады. Ұзақ үнсіздік орнады. Соңында Айсұлу ақырын ғана. Ертең барып көрейік. Ертеңіне олар балалар үйіне қайта келді. Директор оларды кабинетіне шақырды. Баланың аты Әли. Жасы 3-те. Денсаулығы қалай? Директор күрсініп алды. Әлсіз. Тамақтануы нашар болған. Біраз уақыт ем қажет болады. Ол Аружанды таниды ма? Жоқ. Өте кішкентай кезінде айырып қалған. Тәрбиеші оларды ойын бөлмесіне ертіп барды. Бұрышта отырған арық қана қара торы бала ағаш көлікпен үнсіз ойнап отыр екен. Тәрбиеші. Әли. Бала жай ғана басын көтерді. Жанарында қорқыныш. Ешкімге сенбейтін көзқарас. Айсұлу жанына отырып. Сәлем Батыр. Әли үндемеді. Тек ойыншығын құшақтай түсті. Айсұлу қалтасынан кішкентай шоколад шығарды. Бала бір қарап қойды да алмады. Тәрбиеші күлімсіреп. Ол ешкімнен ештеңе алмайды. Бұрын көп қорлық көрген. Айсұлуның жүрегі тағы да сыздап кетті. Сол күні олар Аружанды да алып келді. Қызым. Я анашым. Саған бір адамды көрсеткіміз келеді. Аружан бөлмеге кірген бойда кішкентай баланы көрді. Әли де қызға қарап қалды. Екеуі бір-біріне ұзақ үнсіз қарасты. Бір кезде Аружанның жүзі өзгерді. Оның көзі. Ол жайлап жақындады. Сенің атың кім? Әли. Аружанның ерні дірілдеп кетті. Сенің мойныңда жүрек пішінді мен бар ма? Тәрбиеші жағасын ашып көрсетті. Шынымен де кішкентай жүрекке ұқсайтын қоңыр мен бар екен. Аружанның көзінен жас парлап ақты. Анашым. Не болды? Бұл менің інім. Ол тізерлей отырып Әлиді құшақтап алды. Алғашында бала шошып қалды. Бірақ бірнеше секундтан кейін кішкентай қолымен әпкесінің көйлегінен ұстай алды. Бөлмеде тұрғандардың бәрі үнсіз қалды. Құжат рәсімдеу бұрынғысынан да қиын болды. Қызметкерлер қайта тексеріс жүргізді. Екі баланы қатар асырап алу оңай емес. Білеміз. Қаржыларыңыз жете ме? Жетер. Ойланып көрдіңіздер ме? Еркін еш ойланбастан. Біз оларды енді айырмаймыз. Алидадан кейін Әлиде жаңа үйдің табалдырығын аттады. Алғашқы күндері ол ешкіммен сөйлеспеді. Тіпті дастархан басына да жалғыз отырғысы келетін. Тамақты тез-тез жеп, балғанын қалтасына тығып қоядын. Бір күні Айсұлу байқап қалды. Балам, Әли қорқып кетті. Ұрыспаймын. Бала үнсіз қалшалды. Неге тығып жүрсің? Әли төмен қарады. Ертең бермей қояды деп. Айсұлуның жанары жасаурап кетті. Ол екі балаңында аштықтан қорқып қалғанын түсінді. Сол күннен бастап дастарханның үстінде әрдайым нан, бауырсақ, жеміс тұратын болды. Бұл үйде ешкім аш қалмайды, дейтін Айсұлу күн сайын. Арада 6 ай өтті. Үйдің іші бұрынғыдан да көмілді. Аружан мектепте қуанып барады. Әли енді күле бастады. Тіпті Еркінді көрсе, «Әке!» деп жүгіріп шығатын болды. Еркін оны иығына мінгізіп алып, аулада ұзақ серуендейтін. Айсұлу сырттай қарап тұрып, «Біз бақытты екенбіз», деп күлімсірейтін. Бірақ бұл бақыт ұзаққа созылмады. Бір күні кешке үйдің қақпасының алдына қымбат көлік келіп тоқтады.
ішінен сәнді киінген әйел мен ер адам түсті. Екеуі де бөтен. Есікті еркін ашты. Сіздер кімсіздер? Әйел салқын үнмен. Біз Әлидің туған туыстарымыз. Айсұлуның өңі бозарып кетті. Не дейсіз? Баланы алып кетуге келдік. Сол сәтте үйдің ішінен ештеңеден бейхабар Әли жүгіріп шықты. Әке, қараңызшы, мен сурет салдым. Бейтаныс әйел баланы үнсіз қарап тұрды. Сосын жай ғана. Иә, дәл өзі. Ал Айсұлуның жүрегі бір жамандықты сезіп, тарс-тұрс соғып кетті. Қақпаның алдында тұрған бөтен әйел мен ер адамның жүзінен ешқандай жылылық байқалмады. Әйел қолындағы құжат салынған папканы көтеріп, біз Әлидің туған нағашыларымыз, деді салқын үнмен. Баланы алып кетуге келдік. Айсұлудың денесі мұздап кеткендей болды. Осы уақытқа дейін қайда болдыңыздар? Ер адам бір күрсінді. Жағдайымыз болмады. 3 жыл бой ма? Ешкім жауап бермеді. Сол сәтте Әли Айсұлудың артына тығылып қалды. Бөтен адамдарды көргенде жүзі бозарып кеткен. Анашым. Айсұлу оның қолын қатты қысты. Қорықпа балам. Үйге кірген соң ұзақ әңгіме басталды. Әйел өзін Салтанат деп таныстырды. Әлидің анасы менің туған сіңлім болатын. Онда неге балалар үйіне тапсырдыңыздар? Бұл сұрақтан кейін бөлмеде үнсіздік орнады. Ер адам басын төмен түсірді. Сол кезде 4 баламыз болды. Жұмыс жоқ еді. Баға алмадық. Айсұлу ауыр демалды. Баға алмаған шығарсыздар. Бірақ іздеуге болатын еді ғой. Әйелдің көзіне жас келді. Қателестік. Ал енді алып кеткіміз келеді. Сол кезде күтпеген жағдай болды. Әли қатты жылап жіберді. Мен кетпеймін. Бәрі селк ете қалды. Үнемі үндемейтін бала алғаш рет дауысын көтерді. Мен ешқайда бармаймын. Ол Айсұлудың аяғына жармасып алды. Менің анам осы. Балам, мені бермеңіздерші. Айсұлу көз жасын тыя алмады. Бірнеше күннен кейін қамқоршылық бөлімінен мамандар келді. Үйдің жағдайын қарап шықты. Балалардың бөлмесін көрді. Құжаттарды тексерді. Әлимен жеке сөйлесті. Кіммен тұрғың келеді? Бала еш ойланбастан. Әкем мен анаммен. Қай әкең? Еркін әкем. Ал туған туыстарың ше? Әли басын шайқады. Мен оларды танымаймын. Бірақ мәселе мұнымен бітпеді. Туыстары сотқа арыз берді. Ауылдың іші тағы гу ете қалды. Енді баланы тартып алады екен. Қан деген бәрібір қан. Жетінің түбі осындай болады. Осындай сөздер Айсұлудың жүрегіне қанжардай қадалатын. Бірақ ол ешкіммен сөз таластырмады. Бар ойы балалардың амандығы. Сот күні де келді. Кішкентай аудандық соттың алдында 2 отбасы үнсіз тұрды. Әли еркіннің қолынан айырмай ұстап алған. Судья барлық құжатты қарап шықты. Балалар үйінің директоры куәлік берді. Тәрбиеші сөйледі. Қамқоршылық бөлімінің мамандары қорытындысын оқыды. Соңында судья Әлиге қарады. Балам, сенің пікірің маңызды. Әли орнынан тұрды. Дауысы дірілдеп тұрса да, анық сөйледі. Мен туған туыстарыма ренжімеймін, бірақ ол Айсұлуға қарап алды. Мен анамды енді тақтым. Тағы жоғалтқым келмейді. Залда отырғандардың көбі көз жасын сүртті. Бір аптадан кейін шешім шықты. Сот Әлидің қазіргі отбасында қалуын дұрыс деп тапты. Айсұлу мен еркін сыртқа шыққанда алғаш рет терең тыныс алды. Әли қуанып екеуін құшақтады. Мен үйдемін бе? Еркін күліп. Иә, балам. Мәңгіліп бе? Иә. Әлидің жүзіндегі күлкіні көргенде Айсұлу барлық қиындық артта қалғандай сезінді. Бірақ өмір олардың алдында тағы бір сынақ дайындап қойған еді. Күздің соңғы айы болатын. Кешкі ас үстінде телефон шырылдады. Бұл жолы балалар үйінің директоры хабарласты. Айсұлу ханым. Иә? Сіздерден тағы бір өтініш бар. Не болды? Бізге 3 күн бұрын 8 айлық сәби әкелінді. Айсұлу үнсіз тыңдап тұрды. Оның ешкімі жоқ. Бала өте ауыр жағдайда. Дәрігерлер оған ерекше күтім керек дейді. Ұзақ үнсіздіктен кейін директор жай ғана. Сіздерден басқа адамға сенім арта алмай отырмыз. Айсұлу телефонын баяу төмен түсірді. Үйдің ішінде Аружан мен Әли күліп ойнап жүр. Ал оның жүрегінде тағы бір ауыр сұрақ тұрды. Біз 3-ші баланы да бауырымызға баса аламыз ба? Телефонды қойғаннан кейін Айсұлу ұзақ уақыт үнсіз отырды. Үйдің ішінде Аружан мен Әли асыр салып ойнап жүр. Еркін оның жүзіне қарап бір жағдай болған сезді. Не деді? Балалар үйінен не болыпты? 8 айлық сәби келіпті.
Еркін үнсіз қалды. Ешкім жоқ екен. Директор бізден сұрап отыр. Бізден бе? Иә. Үй іші қайтадан үнсіздікке батты. Түнде екеуі ұзақ сөйлесті. Айсұлу, екі баланың өзі оңай емес. Білемін. Әлі емделіп жүр. Білемін. Үйдің несиесі бар. Оны да білемін. Еркін орнынан тұрып терезе алдына барды. Бірақ сенің көзіңнен бәрібір сол баланы көріп тұрғаныңды байқап тұрмын. Айсұлу ақырын жымиып, иә, ертең барып көрейік. Балалар үйінің сәбилер бөлімі ерекше тыныш болатын. Кішкентай темір кереуеттер қатар-қатар тізіліп тұр. Әрқайсысында бір тағдыр. Бір бұрыштағы кереуетте әлсіз ғана жылап жатқан сәби көзге түсті. Өте арық, жүзі сап-сары. Дем алғанның өзі ауыр. Тәрбиеші ақырын ғана. Аты жоқ. Не дейсіз? Құжатында тек ер бала деп жазылған. Айсұлудың жүрегі шым ете қалды. Ешкім ат қоймаған ба? Жоқ. Айсұлу сәбиді қолын алды. Кішкентай бала әлсіз саусақтармен оның орамалының шетін ұстап қалды. Сол сәтте Айсұлудың көзінен жас ыршып кетті. Еркін. Иә, мен оны қалдыра алмаймын. Еркін үнсіз ғана басын изеді. Онда алып қайтайық. Балаға Нұрислам деген ат қойылды. Аружан да Әли де жаңа інілерін бірден жақсы көріп кетті. Аружан күнде бесігін тербетеді. Әли ойыншықтарына келіп жанына қояды. Үй қайтадан нәрестенің иісіне бөленді. Бірақ қуаныш көпке созылмады. Бір түнді Нұрисламның дене қызуы күрт көтерілді. Бала демала алмай қалды. Айсұлу шошып кетті. Еркін, тезірек! Екеуі баланы аудандық ауруханаға алып шықты. Дәрігерлер бірден жансақтау бөліміне кіргізді. Екеуі дәлізде үнсіз отыр. Әр минут сағаттай созылды. Бір сағаттан кейін дәрігер шықты. Баланың жағдайы өте ауыр. Не болды? Өкпесіне инфекция түсіп кеткен. Емдей аласыздар ма? Дәрігер ауыр күрсінді. Қолымыздан келгенін бәрін жасаймыз. 3 күн өтті. 3 күн бойы Айсұлу ауруханадан шықпады. Тамақ ішуді де ұмытты. Ұйықтамады. Тек жансақтау бөлімінің есігіне қарап отырды. 4-ші күні дәрігер тағы шықты. Бұл жолы жүзі жылырақ еді. Қауіпті кезеңнен өтті. Айсұлу көз жасын тыя алмай, Аллаға шүкір, деп сыбырлады. Нұрислам үйге оралғаннан кейін бүкіл отбасы бұрынғыдан да жақындай түсті. Бірақ шығын көбейе берді. Дәрі-дәрмек, арнайы тағам, киім, емхана, ақша күн сайын азая бастады. Бір кеште Еркін дастархан басында үнсіз отырды. Не болды? Жұмыс қысқарып жатыр екен. Қалай? Зауыттағы адамдардың жартысын қысқартпақ. Айсұлудың жүрегі зу ете қалды. Сонда ертең тізім шығады. Ертеңіне Еркін жұмыстан кеш қайтты. Қолында ақ конверт. Ол үндеместен конвертті үстелге қойды. Ішінде бір барақ қағаз ғана бар еді. Еңбек шарты тоқтатылды. Айсұлу не айтарын білмеді. 3 бала, үйдің несиесі, ем-дом, ал енді тұрақты табыс та жоқ. Сол түні олар ұйықтай алмады. Енді не істейміз? Деді Еркін. Айсұлу біраз ойланып отырды. Сосын, мен жұмысқа шығамын. Балаларды кім қарайды? Бір амалын табамыз. Саған ауыр болады. Балалар үшін бәріне дайынмын. Еркін әйелінің қолын ұстап, біз бұл сынақтан да өтеміз. Бірақ тағдырдың әлде дайындаған сынағы бар еді. 2 аптадан кейін таңертең есік қағылды. Пошта қызметкері үлкен конверт ұстатып кетті. Еркін ашып оқи бастады. Бір сәтте өңі қашып кетті. Не болды? Ол қағазды Айсұлуға үнсіз созды. Құжаттың жоғарғы жағында бір ғана сөйлем көзге оттай басылды. Сіздердің отбасыға тағы бір баланың туыстары тарапынан қамқоршылық мәселесіне қатысты ресми өтініш түсті. Айсұлуның қолы дірілдеп кетті. Бұл қай балаға қатысты? Жауабы әлі белгісіз еді. Таңғы сағат 9. Үйдің ауласы бұрынғыдай тыныш емес. Аружан мектепке дайындалып жүр. Әли тауықтарға жем шашып жүр. Нұрислам бесігінде ұйықтап жатыр. Ал Айсұлу қолында хатқа қайта-қайта қарап отыр. Кеше келген ресми хат бәрінің мазасын алған. Бірақ аудандық қамқоршылық бөліміне барған соң ғана мәселенің анық-қанығы белгілі болды. Құжаттағы бала Нұрислам емес екен. Аружан да емес, Әли де емес.
бұл хат мүлде басқа іске қатысты болып шықты. Қамқоршылық бөлімінің басшысы күлімсіреп: «Қорықпаңыздар, бұл сіздердің бұрын берген өтініштеріңізге байланысты», деді. «Қандай өтініш?» «Егер болашақта туған бауырлар табылса, бірге орналастыруға дайынбыз деген өтініштеріңіз есіңізде ме?» Еркін мен Айсұлу бір-біріне қарады. Әрине, есінде. Балаларды айырмау үшін кезінде сондай өтініш жазған еді. «Не болыпты?» Басшы ауыр күрсінді. «Балалар үйіне 5 ағайынды бала түсті». Бөлмеше тып-тыныш болып кетті. «Бесеуі ме?» «Иә». «Ата-анасы?» «Жол апатынан көз жұмған». Айсұлудың жүрегі сыздап кетті. Сол күні олар балалар үйіне барды. Бұл жолы дәліз бұрынғыдан да ауыр көрінді. Тәрбиеші оларды үлкен бөлмеге ертіп кірді. Бұрышта 5 бала үнсіз отыр екен. Ең үлкені шамамен 12 жастағы қыз. Жанында 9 жастағы ұл. Одан кейін 7 жастағы қыз, 5 жастағы ұл. Ал ең кішкентайы 4 жасар қыз. Үлкен қыз орнынан тұрып: «Бізді бөлмеңіздерші», деді. Ол ештеңе сұрамады. Ойыншық та сұрамады. Киім де сұрамады. Тек бауырларынан айырмауды өтінді. Айсұлу сол сәтте көз жасын жасыра алмады. Үйге қайтар жолда ешкім сөйлеген жоқ. Еркін көлікті баяу жүргізіп келеді. Бір кезде: «Біз оларды асырай алмаймыз», деді. Айсұлу үнсіз басын изеді. «Иә. Бірақ оларды бөліп жіберсе, соған жаным ауырып отыр». 2 күн өтті, 3 күн өтті. Айсұлуның мазасы қашты. Ас ішсе де, ұйықтаса да, әлгі 5 баланың жүзі көз алдынан кетпейтін. Бір күні кешке ол Еркінге қарап: «Егер біз алмасақ, басқа отбасылар алады. Бірақ әрқайсысын әр жаққа жіберсе ше?» Еркін ұзақ үнсіз отырды. Сосын орнынан тұрып сыртқа шықты. Жарты сағаттан кейін қайта кірді. «Ертең аудан әкіміне барамыз». «Не үшін?» «Үйді кеңейтуге көмек сұраймыз». Айсұлу таңырқап қалды. «Сонда 5-еуін де бірге аламыз». Құжат рәсімдеу тағы бірнеше айға созылды. Ауыл адамдары бұл жолы ашық қарсы шықты. Естерінен адасқан. Өздерінің 3 баласы аз ба? Ертең қайыр сұрап қалады. Осынша баланы қалай асырайды? Бірақ Айсұлу ешкімге жауап бермеді. Ақыры көптен күткен күнде келді. Үйдің қақпасы ашылды. 5 бала қолдарына кішкентай сөмкелерін ұстап кіріп келе жатты. Аружан жүгіріп барып, ең кішкентай қыздың қолынан ұстады. Әли жаңа інісін аулаға ертіп кетті. Нұрислам бесімде күлімдеп жатыр. Сол күні шағын үйдің іші бұрын соңды болмағандай у-шу болды. Күлкі, балалардың дауысы, жүгірген аяқтың дыбысы. Көп жылдан бері бос тұрған бөлмелердің бәріне жан біткендей еді. Сол кеште дастархан басында Еркін айналасына қарап: «Санап көрейікші?» Айсұлу күліп жіберді. «Аружан, Әлити, Нұрислам, Әсем, Данияр, Мәдина, Арман, Айлин». Еркін таңырқап: «8 бала». Үйде бір сәт тыныштық орнады. Айсұлу айналасына қарап, көзіне жас алды. Ол бір кезде бос бесіктің алдында жылап отыратын. Ал бүгін 8 бала «Анашым» деп жарыса шақырып жүр. Жылдар өте берді. Балалар өсті. Бірі мектеп бітірді, бірі колледжге түсті, бірі жұмысқа орналасты. Үйдің есігі ешқашан жабылмайтын. Мерекеде бәрі жиналатын. Айсұлу әрқайсына бірдей қарап, ешқашан асыранды деп бөлген емес. Бірақ уақыт ешкімді күтпейді. 62 жасқа келген көктемде Айсұлу өзін бұрынғыдай сезінбей жүрді. Тамаққа тәбеті тартпайды. Тез шаршайды, басы айналады. Балалары: «Анашым, дәрігерге барыңызшы» деп қайта-қайта өтінді. Ақыры Еркін екеуі аудандық ауруханаға барды. Дәрігер тексеріп болған соң таңданысын жасыра алмады. «Айсұлу апай». «Иә, дәрігер. Мен сізден қосымша талдау тапсыруыңызды сұраймын». «Бірдеме жаман ба?» Дәрігер жауап бермеді. Тек қағазға бірнеше талдау жазып берді. «Ертең нәтижесі дайын болады». Айсұлу дәрігердің жүзіндегі таңданысты байқап, жүрегі біртүрлі қобалжи бастады. Ол әлі бұл нәтиженің өз өмірін ғана емес, 8 баласының тағдырын да мәңгілікке өзгертетінін білмейтін. Аурухананың дәлізінде Айсұлу мен Еркін үнсіз отырды. Қолдарында талдау нәтижелері. Екеуі де дәрігердің не айтатынын күтіп отыр. Бірнеше минуттан кейін кабинет есігі ашылды. «Айсұлу апай, кіріңіздер». Дәрігердің жүзінде таңданыс та, қобалжу да бар еді. Ол бірнеше рет талдау қағаздарын қарап шықты. Сосын тағы компьютерге үңілді. Ақыры басын көтеріп: «Мұндай жағдай
өте сирек кездеседі. Айсұлуның жүрегі дүрсілдей жөнелді. Не болды, дәрігер? Біз барлық талдауда 2 рет тексердік. Сонда дәрігер жай ғана: сіз жүктісіз. Бөлме іші үнсіз қалды. Еркін естігеніне сенбей: не дедіңіз? Иә, жүктілік анықталды. Айсұлу орнынан тұра алмай қалды. Бұл мүмкін емес қой. Сондықтан қайта тексердік. Мен 62-ден. Білемін. Бұл қате шығар. Өкінішке қарай, қате емес. Бұл хабарды естігенде 8 баланың ешқайсысы сене алмады. Аружан күліп жіберді. Анашым, әзілдеп тұрсыз ба? Әли, дәрігер қателескен шығар. Нұрислам үндемей анасына қарап отырды. Ал ең кішкентай Айлин келіп, бізге тағы бөпе келе ме деп қуанып кетті. Үйде күлкі де болды, көз жасы да болды. Бірақ бәрінің ішінде қорқыныш басым еді. Облыстық ауруханадағы мамандардың қорытындысы да өзгермеді. Иә, жүктілік бар. Бірақ... Не бірақ? Бұл өте қауіпті. Неге? Сіздің жасыңыз үлкен, жүрекке салмақ түседі. Қан қысымы көтерілуі мүмкін. Босану кезінде өміріңізге қауіп төнеді. Еркіннің жүзі қуарып кетті. Сонда не істейміз? Дәрігер үнсіз қалды. Шешімді өздеріңіз қабылдайсыздар. Үйге қайтқан соң отбасы түгел жиналды. Балалардың әрқайсысының пікірі әртүрлі болды. Аружан: анашының амандығы бәрінен маңызды. Әли: біз сізді жоғалтқымыз келмейді. Нұрислам: бірақ бұл да Алланың аманаты. Үйде ұзақ әңгіме болды. Соңында Айсұлу бәрін тыңдап болып: мен ешкімді кінәламаймын, бірақ жүрегім бұл баладан бас тарта алмайды. Балалары үнсіз қалды. Олар аналардың мінезін жақсы білетін. Бір рет шешім қабылдаса, ешқашан кері қайтпайтын. Айлар өте берді. Жүктілік ауыр өтті. Бірнеше рет ауруханаға түсті. Дәрігерлер күнде бақылап отырды. 8 баласы кезектесіп қасында болды. Бірі тамақ әкеледі, бірі дәрісін береді. Бірі жай ғана қолынан ұстап отырады. Сол сәтте Айсұлу бір нәрсені түсінді. Бір кезде өзі 8 баланы өсірсе, енді сол 8 бала өзіне сүйеу болып тұр. Уэстминстер сөздің салқын таңында толғақ басталды. Аурухана іші абыр-сабыр. Дәрігерлер жиналды. Еркін дәлізде үнсіз дұға оқып отыр. Балалар да сонда. Ешкім сөйлеген жоқ. Уақыт өте баяу өтетіндей көрінді. Бірнеше сағаттан кейін операция бөлмесінен сәби дауысы естілді. Дәлізде отырғандардың бәрі орнынан атып тұрды. Бірақ дәрігер бірден шыққан жоқ. Тағы жарты сағат өтті. Есіктің ашылған дауысы естілді. Дәрігер сыртқа шықты. Барлығы демін ішіне тартып тұр. Дәрігер күлімсіреп: құттықтаймын. Қалай? Ол бала дүниеге келді. Еркінің көзінен жас парлап кетті. Ал Айсұлу? Анасының жағдайы тұрақты. Қазір жансақтау бөлімінде бақылауда. Біраз күннен кейін палатаға ауыстырамыз. Сол сәтте 8 баланың бәрі құшақтасып жылап жіберді. Бір аптадан кейін Айсұлу палатадан шықты. Қолында кішкентай сәби. Айлин жүгіріп келіп: бұл біздің ініміз бе? Иә, қызым. Есімін кім қоямыз? Еркін күлімсіреп: Үміт. Неге? Өйткені біз өмір бойы үмітімізді үзбедік. Балалардың бәрі бұл атқа келісті. Жылдар өтті. Үміт есейіп мектепке барды. Ол ешқашан өзін жалғыз сезінген жоқ. Өйткені оның 8 ағасы мен әпкесі бар еді. Ал Айсұлу ешқашан оларды асыранды және өз балам деп бөлмеді. Бір күні көрші әйел: қайсысы өзіңіздікі? Деп сұрады. Айсұлу жымиып: 9 да менікі. Бірақ біреу ғана өзіңізден туған ғой. Айсұлу сәбиін құшағына алып, аулада ойнап жүрген 8 баласына қарады. Сосын жай ғана: ана болу дүниеге әкелумен өлшенбейді. Ана болу баланы жүрекпен қабылдай білуге. Мен 9 рет ана атандым. Бірін құрсағында көтердім. 8-ін жүрегімде көтердім. Бірақ бәрін бірдей жақсы көремін. Күн еңкейіп бара жатты. Аулада 9 бала күліп ойнап жүр. Ал сол күлкінің ортасында тұрған Айсұлу өмірінде алғаш рет менің бақытым толық болды деп күбірледі. Осылайша бос бесіктен басталған ұзақ жол 9 баланың шат күлкісімен аяқталды.